Ұжымдасқанның ұтары көп. Қостанай облысында биыл ауыл шаруашылығы өндірісі кооперативтерін 17-ге жеткізу жоспары артығымен орындалды. Қазіргі таңда өңірде ет, сүт өндіретін 27 жеке шаруа бірлестігі жұмыс істеп тұр. Бүгінде тұрғындар мал басын көбейтіп, жұмысы түзеліп келеді. Осы өңірдегі қанатқақты жобалардың бірі Александров кооперативінің тыныс-тіршілігімен тілшіміз Абылай Мауданов-та танысып қайтты. Сапабек Жабағиннің қорасы бір жыл бұрын қаңырап бос тұратын. Қазір 7 сауын сиыры бар. Ол ауылда кооператив ашылғанда ең бірінші болып кірді. Үйін кепілге қойып, 1 миллион 400 мың теңге несие рәсімдеді. Бұл қаражаттың бәрін мал сатып алуға жұмсады. Бағдарламамен берілген несиенің шарты шаруа үшін тиімді. Бұны ыңғайлы жері бізге 0,6% процентімен берді, өте төмен баға. Мысалы, 2 жыл каникул дейді, бұл мал басын көбейтуге де алдағы уақытта әрбір отбасылықта мал жоқтарға малданып, өздерінің жеке шаруашылық бітулеріне көп көмек береді. Сапабек Жабағин тіркелген Александров ауыл шаруашылық өндірістік кооперативі бүгінде Қостанай ауданының 4 ауылын қамтып отыр. 25 мүшесі бар. Олар бұрынғыдай сүтті қайда тапсырамыз деп алаңдамайды. Литрін 90 теңгеден тұрақты түрде өткізеді. Осындай тиімділігін көрген тұрғындар бірігуге ынталы. Жалпы несие 25 мүшеге 73 миллион бөлінді. 246 бас ірі қара бас мал алынды. Бұның бірінші мақсаты және халықты жұмысқа және қамыту. Және өйткені бізде көп үйлерде және бірінші рет мал ұстап осы мал шаруашылығын көріп отыр. Александров Қостанай ауданында құрылған алғашқы кооператив. Қазір ауданда тағы осында 2 ұжым ашылды. Ал облыс бойынша келер жылы 17 бірлестік ашу жоспарланған. Абылай Мауданов, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24.